Барлықтарыңа сәлем оқушылар, сіздермен бірге Қайыржан ағай. Және бүгін бізде механикада енді импульстің сақталу заңына келуі мүмкін бір с деңгейлі күрделі есепті қарастыратын боламыз. Массасы 4 кг, дене 6 метр секунд жылдамдықпен қозғалып келеді де, тыныштықта тұрған массасы 2 кг денемен абсолют серпімді және центрлік соқтығысады дейді. Осы соқтығыстан кейін массасы кіші дененің жылдамдығын анықтаңыз дейді. Енді біз мынандай бір кішкентай сурет салып алатын болсақ, мысалға мына бір жерде 4 кг дене, 4 кг дене оңға қарай 6 метр бөлінген секунд жылдамдықпен қозғалып келе жатсын. Енді оның алдында 2 кг нәрсе, 2 кг нәрсе, ол тыныштықта тұр. Енді олар абсолют серпімді соқтығысатын болса, және де үлкен массалы дене кіші массаны соғып тұрған себепті мына бір үлкен массаның, яғни 4 кг дененің жылдамдығы сәл ғана азаяды, яғни v1 штрих болады. Ал мына бір кішкентай дене бір үлкен жылдамдық алып v2 штрих деген жылдамдықпен қозғалып кете салады екен, яғни айтқанда 2 кг дене. Енді оған импульстың сақталу заңын жазатын болсақ, бізде m1 v1 жылдамдығымыз бар, қосылған m2 v2 ол тең болады мына бір оң жақтағы соқтығысқаннан кейінгі жүйенің импульстарының қосындысына, яғни айтқанда m1 v1 штрих қосылған m2 v2 штрих. Енді мына жерде көріп тұрғандарындай екінші дене тыныштықта тұрған себепті оның импульсы бізде 0-ге тең болады, яғни айтқанда m2 v2 сендерде 0-ге теңеседі. Сонда бізде мына бір өрнек шығады, яғни айтқанда жаза кететін болсақ, бірінші өрнек ретінде ол сендерде m1 v1 тең болады m1 v1 штрих қосылған m2 v2 штрих. Енді жігіттер, серпімді соқтығысатын болса, бізде онда энергияның сақталу заңы жүретін болады. Яғни айтқанда бізде мына сол жақтағы дененің энергиясы оң жақтағы денелердің энергияларының қосындысына теңеседі. Сонда бізде m1 v1 квадрат бөлінген 2 теңеседі m1 v1 штрих квадрат бөлінген 2 қосылған m2 v2 штрих квадрат бөлінген 2. Енді мына жерде барлық екілерді бір-бірімен қысқартып жіберсек болады, Сонда бізде мына бір формула шығады, яғни m1 v1 квадрат тең болады m2 v2 v1 m1 v1 штрих квадрат қосылған m2 v2 штрих квадрат. Енді бұл сендерде екінші негізгі теңдеу болып табылады. Енді бізде мына жерде бүйтейік. Сан мәндерін бірінші қойып алсақ, мына бір жүйе құрайық. Осы екі теңдеу бойынша бірінші дененің массасы 4 кг, көбейтесіңдер оны v1 6-ға, теңеседі ол сендерде 4 көбейтілген v1 штрих қосылған 2 көбейтілген v2 штрих десек. Және де дәл сондай екінші теңдеуге де сан мәндерін орнына қоятын болсақ, 4 көбейтілген 6-ның квадраты 36 тең болады 4 көбейтілген v1 штрихтің квадраты қосылған 2 көбейтілген v2 штрихтің квадраты. Сонда мен бірінші теңдеуді екіге қысқартып жіберетін болсам, мына жерде 2 жойылады, мына жақта 2-мен қысқарады, мына жақта 4-те 2-мен қысқарта салайық. Сонда сендерде бірінші теңдеуден шығатыны v2 штрих жылдамдықтарың, ол сендерде 12 азайтылған 2 v1 штрих. Бұл осы бір өрнекті алып, біз давайте мына екінші теңдеуде орналасқан v2 штрих квадраттың орнына қоя салатын болсақ. Сонда бізде не шығады? Сонда бізде мына жерден бір бөліп қоя салайын. Бізде мына жақта да 2-ге қысқарта салсақ болады, жалпы. Мына жерде 2-ге қысқартсақ 2-лер жойылады. Сонда бізде не шығады? Сонда бізде 72 теңеседі 2 v1 штрих квадрат қосылған мына бір v2 штрих квадраттың орнына мен әкеліп жазатын болсам 12 азайтылған 2 v1 штрихтің квадраты деп жақша сыртында. Енді мен жақшаны ашатын болсам 72 тең болады 2 v1 штрих квадрат қосылған 144 азайтылған менде неше шығады мына жерде? Менде мына жерде 2-ге көбейтсем 4 48
v1 шығады, және де қосылған менде 4v1 штрих квадратымен. Сонда менде жалпы 6v1 штрих квадрат азайтылған 48v1 және де қосылған 72 тең бола салатын 0-ге деген квадрат теңдеу пайда болады. Енді осы жерде мен барлығын 6-ға қысқартатын болсам, барлығын 6-ға, сонда менде v1 квадрат, v1 штрих квадрат азайтылған 8v1 қосылған менде мына жерден ше 72-ні давайте бөле салайық біз 6-ға. Ол сендерден 12 деген санды береді екен. Бұл сендерде сонда негізгі қорытқы біздің дискриминант теңдеуіміз болып тұр екен, квадрат теңдеу. Енді ол жерден v1-ді анықтай салатын болсақ, дискриминантты анықтауға қажет болады. Бірінші дискриминант ол сендерде 64 қосылған 48 тең болады нешеге бізде? Жоқ, мына жерде. v1 квадрат азайтылған. Мына жерде азайту ғой. Мына жерде азайту. Сонда 64-тен 48 азайтатын болсақ, бізде шығады екен 64 азайтылған 48. Ол сендерден 16, яғни қында түбірдің астынан ол 4-тің квадраты болып шыға салады ғой. Сонда менде v1 штрихті анықтайтын болсам, ол кезде енді ол 6 метр секундтан аз болу қажет. Бірінші дененің жылдамдығы 6 метр секундтан аз болу қажет. Сонда мен 8 азайтылған 4 бөлінген 2 десем, бұл сендерде 2 метр бөлінген секунд жылдамдықты береді екен. Бұл сендерде үлкен дененің соқтығысқаннан кейінгі жылдамдығы. Ал бізден сұраған массасы кіші дененің соқтығысқаннан кейінгі жылдамдығын сұрап тұр екен. Сонда бізде ол v2 штрихті сұрап тұр ғой. Сонда 12 мына бір теңдеу мына жаққа келіп жататын болсақ, 12 азайтылған 2 көбейтілген v1 штрих ол 2-ге тең. Сонда 12-ден азайтатын болсаңдар 4-ті ол 8 метр бөлінген секунд деген жауап шыға салады екен. Осымен біздің есеп аяқталды, яғни біз D нұсқасын белгілеп, плюс 1 балымызды ала салады екен біз. Есеп түсінікті деген ойдамыз. Сіздермен бірге болған Қайыржан ағай. Если келесі видеоларды күтсеңіздер, каналға тіркеліп кетіңіздер.